Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз. Эфирде күнделек бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мектебаева. Рика телеарнасы сіздерге қаламыздағы мәдени шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Асқазан ішек жолдарын тексеруге қорқып жүрсіз бе? Ондай болса, сізге сенім клиникасы мұндай тексерісті наркоз арқылы өтуді ұсынады. Клиникада тексерістен өткен дәрі-дәрмектер қызметтен соң демалатын арнайы бөлме бар. Барлық қызметті тәжірибелі дәрігерлер көрсетеді. Ақтөбе облысының сыртқы байланыстар және туризм басқармасы Ақтөбе облысының туристік әлеуетін насихаттау мақсатында облыстық визит Ақтөбе туристік видео байқауын жариялайды. Бейнероликте облыстың негізгі танымал объектілері, демалыс орындары мен ойын-сауық кешендері көрсетілуі қажет. Бейнеролик креативті және тартымды болуы тиіс. Байқаудың ережесімен visitaktobe.kz сайтында танысуға болады. Өтініш қабылдау мерзімі 2018 жылдың 10 мамыры мен 10 тамызы аралығында қабылданады. Маусымның 22-сінен 24-і аралығында өнер орталығында халықаралық хор музыкасының фестиваль байқауы өтеді. Қатысамын деушілердің құлағына алтын сырға. Басталуы 18:30. Ақтөбе қаласының тұрғындарын 23 маусымда шармашылық кеш күтіп тұр. Кеште ән шырқауға, өлең оқуға және жалпы көрермен болып тамсануға мүмкіндік туады. Көптеген тарихта қалар жаңалықтар тағы бар. Кіру тегін, басталуы сағат 14:00. Локомотив тізгіндегі киноға көңіл аударайық. Мир Юрского периода 2 киносы. Ислам Нублар аралында орналасқан динозаврлар саябағында тек қана табиғат әлемі өздігімен өмір сүреді. Десекте адам баласының көмегінсіз жаңартаудан қашып құтылу мүмкін емес болып шығады. Сол себепті кинодағы кейіпкерлер барынша қол ұшын беруге тырысады. Өткізіп алмаңыздар. Жизнь не признает границ. И она вырвется на волю. Жизнь нельзя остановить. Мәртік ауданында ауа райы күнді 26, түнде 13 градусқа дейін жылдайды, күн бұлтты. Алғадасына бағанасы күнді 28 градусқа дейін жылдайды, түнде 31 градус көрсетеді, күн ашық. Хромтау ауданында ауа райы күнді 26, түнде сынап бағанасы 13 градусқа дейін жылдайды, аздап жаңбыр жауады. Бадамшада сынап бағанасы күнді 25, түнде 12 градусқа дейін жылдайды, аздап жауын шашын күтілуде. Ашалқар ауданында сынап бағанасы күнді 34 градусты көрсетсе, түнде 20 градусқа дейін жылдайды, күн бұлтты. Әлемде ең көп таралған аурулардың бірі варикоз ауруы. Егер сізді де бұл дерт мазалайтын болса, сенім клиникасында аяқтағы қан тамырларын ультрадыбыстық тексеруден өткізіп, қаламыздағы қан тамырлар бойынша ең тәжірибелі хирург Өтеулі Нұрболат Есенғалиұлына жазылсаңыз болады. Толық ақпаратты 53 00 53 номеріне хабарласып біле аласыз. Сіздермен бірге болған Эльнура Мектебаева. Сау саламатты болыңыздар. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.